сәлеметсіздер ме балалар математика сабағын баста 49 сабақ санның квадраты мен кубы осы сабақта сен санның квадраты мен кубын есептейтін боласың бірінші ат есепте бұл заттардың қандай материалдан жасалғанын анықта екінің кубы дегеніміз екі көйту екі көйту екі тең болады сегіз ал кубы болса тембулады болады 27. 6-ның квадраты болса 36, 5 тің квадраты 25. Екінші ату а бөлігі көбейтіндіні сандардың квадратына ауыстыр. Өрінектердің мәнін тап. 4 көйті 4, тем болады 4-тің квадраты, тем 16. 8 көйті 8, тем болады 8 дің квадраты, тең 64. 9 көйті 9, тем болады 9-тің квадраты, тем болады 81 келесі үш көйту үш тең болады үштің квадраты тең болады 9. жеті көйту жеті тең болады жетінің квадраты тең болады 49. 2 екі 2 екі тең болады екінің квадраты тең 4. бес көйту бес тең болады бестің квадраты тең болады 25. бес алты 6, алты тең болады алтының квадраты тең болады 36. алты сандардың квадратын бірдей көбейткіштердің көбейтіндісіне алмастыр. Өрнектердің мәнін тап. 8-дің квадраты қосу 200, яғни ол 8 көйту 8 қосу 200, тем болады 264. 7 квадраты қосу 455, тем болады 7 көйту 7 қосу 455, тем болады 507. 9-дің квадраты азайты 34. Тембалады 9 көйту 9, азайты 34, тембалады 47 келесі 290 азайту 8-дің квадраты тем болады 290 азайту 8 көйту 8 тем болады 226. Бұл сандардың кубын бірде үш көбеткіштің көбетіндісіне алмастыр. Есепте 200 қосу 1-дің көбі тем болады 200 қосу 1 тем болады 201. 9 бөлінген 2-дің көбі тем болады 9 бөлінген 8 тоғызға сегізді бөлсек сегіз келесі алпыс үш қосу үштің кубы тең болады тоқсан үшінші аттыу есепті шығар киізден бұйым жасайтын шебер сыйлық үшін 18 сегіз киіз үй әзірледі ол оның үштен бір бөлігін безендіріп қойды әлі қанша киіз үйді безендіру қажет алдымен безендірілгенді есептеміз 18 сегіз көбейту бір бөлінген үш тең болады алты сосын алтыдан азайтамыз яғни он сегізді алтыға азайтсақ он екі яғни әлі он екі үйді безендіру қажет төртінші осандардың сандардың квадраты мен кубын бірдей көбейткіштердің көбейтіндісі түрінде жаз және есепте кәнекей өзіміз есептеп көрек соңында тексеруді ұмытпаймыз кесені пайдаланып тура теңдіктер мен теңсіздіктер құр кәнекей өзіміз есептеп көрейік соңында тексеруді да ұмытпаймыз осылардың ішінде тең болатыны тек қана екеу болады яғни жүз жиырма қосу екі жүз үш тең болады алты жүз жетпіс азайту 354. Егоitsu, болса, үш жүз елу төрт ал екінші теңдік отыз екі бөлінген төрт тең болады қырық бөлінген бес ал теңсіздік болса тоғыз бөлінген үш кіші төрт көбейту үш алтыншы ату анам құрғақ көрпе тігу үшін матадан геометриялық пішіндерді қиып алды фигураның қанша бөлігі боялған қанша бөлігі боялмаған бірінші фигурада жеті бөлікке бөлінді бір бөлігі боялған ал алты бөлігі боялмаған келесі фигура 12 бөлікке бөлінген бір бөлігі боялды 11 бөлігі боялмаған келесінде 12 бөлікке бөлінді бір бөлігі боялмаған бір бөлігі боялды 11 бөлігі боялмаған Асынау фигураның біріншісіндегі тоғыз бөлікке бөлінді бір бөлігі боялды сегіз бөлігі боялмаған келесі 8 бөлікке бөлінді бір бөлігі боялды жеті бөлігі боялмаған жетінші ат өрнектерді құрастырып және оларды шар 530 жүз бен 210 Айырмасын 650 санынан қос. Сонда өрнегіміз. Жақшыны үшінде 530 азайту 210. Жақшы жабылған қосу 650 тембілады 970. Келесі, 560 пен 120 санынан қосында сыннан 240-та азайты. Жақшыны үшінде 560 қосу 120. Жақшы жабылған азайту 240 болады 440. 650 мен 210 санының айырмасын 240 пен 20 сандарының қосындысына артыр. Жақшын 650 азайту 210, жақшы жабылған қосу жақшын 240 қосу 20, тем болады 700. Келесі 650 мен 120 сандарының айырмасын мыңнан азайты мың азайту жақшын ішінде 650, азайту 120, тем болады 470. 168 бен 120 сандарының қосындысын 240-қа артыр. Жақшаның ішінде 168 қосу 120, жақшы жабылған қосу 240, тем болады 528. Балалар сабағымыз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.